Байқауда жүлделі бірінші орынды шұғала атыға иеленді. Ол шахардағы Шоқан Уәлиханов атында көпсалалы колледж қабырғасында білім алады. Осында шағын әңгіме прозаларды мектеп жасынан жазғатынын айтады. Ал осы байқауға ол сиясы кеппеген жаңа туындысын ұсынды. Осы жолғы байқауға мен тақырып алданыш деген болды. Яғни мұнда кішкентай бала жайлы болды. Әңгіменің тақырыбы бұл әңгіменің идеясы. Бір отбасы жайында, яғни анасы, ата-анасы, баласы Аян және де алданыш жайлы. Яғни басында Аян әскерге кеткен кезде оның анасының аяғы ауыр болады. Сол кезде Аян үлкен ұлы, яғни тапсырып кетеді оларға, менің орнында сіздерге алданыш болсын деген мәнде атын алданыш қойыңыздар деген сияқты. Және де уақыт өте келе баласы әскерден келеді ғой. Сол кезде алданыш қайтыс болады, яғни. Әсер өте жақсы. Қуанып тұрмын. Білген жоқ маған бірінші орын беретін, ойламадым да тіпті. Қалалық байқауды Мәлік Ғабдуллин музейі ұйымдастырды. Сондай-ақ сайысқа облыс орталығындағы бірқатар серіктестіктер мен бірлестіктер демеушілік жасаған. Мұхтар әуезовтің Мәлік Ғабдуллинге тікелей қатысы бар. Ол кісінің жанашыр ағасы, жол сілтеген аяулы ұстазы болған адам. Және де дәл осы Мұхтар әуезовтің 125 жылдық мерейтойына үлес қосу мақсатында, ол кісінің өмірі мен шығармашылығын насихаттау мақсатында, және де қазіргі таңда енді көп жастар қалам тарта бермейтін проза жанрын дамыту және мынау жас қаламгерлерді ынталандыру мақсатында дәл осы әуезов жауһарлары атты проза байқауы жарияланды. Айталық, әуезовтің мерейтойы облыс деңгейінде кең көлемде аталып өтілмек. Осы мақсатта 500-ге жуық шара ұйымдастырылады деп жоспарланған. Абзал Азаматұлы, Дархан Мүжібаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпараты.